Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушымен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі аят, хадис сөздің басы, қосарлы бейіт, мысал кел дарасы. Қисынымен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен оны Алласы? Мешіттің құтпа оқыған ғұламасы, мінәжат уәлилердің зар наласы бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әрбірі келгенінше өз шамасы. Өлеңге әркімнің-ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы? Бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қармап. Қобыз бен домбыра алып топта сарнап, мақтау өлең айтыпты әркімге арнап. Әр елден өлеңменен қайыр тілеп, кетірген сөз қадірін жұртты шарлап. Мал үшін тілін безеп, жанын жалдап, мал сұрап, біреуді алдап, біреуді арбап. Жат елде қайыршылық қылып жүріп, өз елін бай деп мақтар құдай қарғап. Қайда бай мақтаншаққа барған таңдап, жиса да бай болмапты қанша малдап. Қазаққа өлең деген бір қадірсіз, былжырақ көрінеді солар даңдақ. Ескі бише отырмын бос мақалдап, ескі ақынша мал үшін тұрмын зарлап. Сөз түзелді, тыңдаушы сен де түзел. Сендерге де келейін енді аяңдап. Батырды айтсам, ел шауып алған талап. Қызды айтсам, қызықты айтсам, қыздырмалап. Әншейін күн өткізбек әңгімеге, тыңдар едің әр сөзін мыңға балап. Ақыл сөзге ынтасыз жұрт шабындап. Көнгенім-ақ соған деп жүр табындап. Кісімсінген жеп кетер білімсіз көп, жіберсем өкпелеме көп жамандап. Мақтан қуған мал құмар нені қалсын, шықпаса мыңнан біреу талғап-талғап. Мал жиып арамдықпен ұрлап-қарлап, қусың десе қуанып жүр алшаңдап. Қақса соқса бір пайда түсе ме деп, елдің байын еліртіп жау мұндалап. Ынсап, ұят, ар-намыс, сабыр талап, бұларды керек қылмас ешкім қалап. Терең ой, терең ғылым іздемейді, өтірік пен өсекті жүндей сабап.